Сәлем, достар! Сіздер мен үрбіш, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін бір дайындағаннан шығатын кекстің рецептісімен бөліскім келеді. Видеоны соңына дейін көріңіздер. Ыдысымызға 3 жұмыртқаны салып, оның үстіне қантты салып, жақсылап, аппақ болғанша миксерлейміз. Миксерді бірден жоғарғы жылдамдыққа қоюға болмайды, ең төменгі жылдамдығынан бастаймыз. Осылай көлемін 3-4 есеге дейін көтеріліп, аппақ болғаннан кейін үстіне ерітілген сармай, алдын ала ерітілген немесе маргарин қосуға болады, және 2 ас қасық қаймақ қосамыз. Мендегі қаймақ бұл дүкеннің 20% қаймағы. Және айран қосамыз, айран салқын емес, бөлме температурасында болған негізі жақсы, сонда жақсы көтерілетін болады. Енді осы жұмыртқалы массамызды басып алмай, ақырын осылай араластырамыз, бір қалыпты болғанға дейін, шамамен 10-15 секунд кетеді. Ұнға алдымен осы қопсытқышымызды қосып алып, ұнмен бірінші араластырып алу керек. Одан кейін ұнды міндетті түрде електен өткіземіз. Електен өткізген кезде барлығын бірден емес, 3-4 бөлікке өткізіп, ақырындап араластырамыз. Және осы кезде аздап мақ қосуға немесе үгітілген жаңғақ қосуға болады. Олда жаңа сіздің кексіңіздің өте ерекше дәм береді. Видео жылдамдатылған, бұлай тым қатты араластыруға болмайды. Өйткені сіз жұмыртқалы массаны басып алуыңыз мүмкін. Кекстің қамыры дайын, осындай қоймалжыңдау болады, енді оны кекске арналған кішкентай қалыптар болады осындай, силиконовый, соған салуға болады, бір-бір жарым қасықтан, немесе кекстерге, пирогтарға арналған кез келген қалыпқа орналастыруға болады. Алдын ала қызып тұрған пеште 180 градуста 30-35 минутқа қоямыз. Пісіп шыққанын ағаш башкамен тексеріп көреміз, ол құп-құрғақ болып шығу керек. Біздің кекстеріміз дайын болды, ол сонда жұп-жұмсақ, нәп-нәзік болып шығады. Ең бастысы кез келген пеште пісіре беруге болады. Сіздермен бірге болған үрбіш әмір қызы, егер де сізге видео ұнаған болса, лайк басып пікір қалдырды ұмытпаңыздар, және кексті міндетті түрде отбасыңызға дайындап беріңіз.